Шыңғырлау ауданының Ащысай ауылдық мектебіне 50 жыл. Осы орайда білім ұясының жарты ғасырлық мерейтойы мәнді шаралармен айшықталды. Волейболдан аудандық біріншілік оздырылып, салтанатты жиын ұйымдастырылды. Оқу ошағының жарты ғасырда жеткен жетістігі ұшан теңіз, сапалы білім беріп, жүздеген шәкірт тәрбиелеп өсірді. Олардың арасында аудан мен өңірдің өркендеуіне үлес қосқан есімі елге таныс тұлғалар бар. Мектеп мерейтойының мағыналы өтуі де осы түлектердің арқасы. Әр жылы бітіргендер бірігіп спорт жарысын өткізіп, балаларға оқу құралдарын табыс етті. Мерекелік шараға орта мектепті ең алғаш тәмамдаған түлектерден бастап, биыл бірінші сыныпқа қадам басқан балғындарға дейін қатысты. 1968 жылы осы мектептен 18 қыз бала, 10 ұл бала, 28 адам бітірдік. Бәрі де адал еңбек етіп, еңбек сіңіріп, қазір көбісі зейнетте. Түлектеріміз де осының ішінде қолда көрсетіп жатқан түлектеріміз де аз емес. Бүгінгі жаңа осы тек қана салтанатты жиын өткізіп, мектепте жаңа экскурсия жасап, біздің жаңағыдай мәдениет үйінде, ауылдық мәдениет үйінде концерттік бағдарламаны жалғастырып жатырмыз.